Қайырлы күн, құрметті оқырман. Алғыс айту акциясы бізде жалғасын табуда. Гимназиямыздан үлгі алып, Түркістан болашақ балабақшасының ата-аналары кіші қызметкерлерге осы сыйлықтарды бере отырып алғыс айтуда. Ендеше табыс етуге рұқсат етіңіздер. Өзгеге су ұсынсаң, өзіңе бал ұсынды. Басқаға сор тілесең, басыңнан бақ ұшырды. Алдыңнан шығаратын жасаған нәрсіңді, бұлжымас бұл өмірдің бумеранг заңысынды. Жақсы адамдармен табысайықшы, жақсы амалдармен қауышайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Өзгеге гүл сыйласаң, өз бағың жайқалады. Өзгеге мұң сыйласаң, күлкіңді тойтарады. Өмірде өзгермейтін заң бары байқалады. Бумеранг өмір бәрін өзіңе қайтарады. Жақсы адамдармен табысайықшы, жақсы амалдармен қауышайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Жақсы адамдармен табысайықшы, жақсы амалдармен қауышайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы. Жақсылық тілесең егер, өзіңе мың есе келер. Жақсылық жасап жарысайықшы.